Сәлем, сәлем, достар, армысыздар. Қазақ радиосының ақ пейілді тыңдаушылары. Армандасар бағдарламасын Астана студиясынан жалғастырамыз. Микрофон алдында мен Айнұра Байғызы. Студиямыздың қадірлі қонақтары, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткерлері, ең бастысы алтын дауысты әншіміз Димаш Құдайбергеннің ата-анасы, Қанат және Света Айтбаевтар. Сонымен қатар өздеріңізден келетін хаттарменен сауалдарды оқитын әріптесім Қазақ радиосының белді журналисті Ғалия Есқұлова. Армысыздар. Құрметті радио тыңдаушылар, жаңа ғана сіздер Димаштың орындауында Қанат Айтбаевтың «Ақ тілек» деген әнін тыңдадыңыздар. Бұл Қанат мырза өзіңіздің шығармаңыз екеніңізден хабардармыз. Бұл ән жалпы Димаштың алғашқы әндерінің бірі, иә. Бұл әннен кейін Димаш репертуар қаншалықты кеңейгенін барлығымыз білеміз. Ол бір қысқа ғана уақыттың аралығында Димаш Қазақстанның әртісінен әлем әртісіне дейінгі деңгейге көтерілді. Және бұны біз өте әділетті деп санаймыз. Өйткені Димаштың еңбегі және оның таланты осыған лайықты деп ойлаймыз. Сонымен бүгінгі сұхбатымыз Димаш шығармашылығына арналады. Құрметті радио тыңдаушылар, Димаш феномені қалай қалыптасты? Сол туралы әңгімелесетін боламыз. Сіздерде Димашқа қатысты сұрақтарыңыз болса, студияға жолдауларыңызға болады. Бірақ құрметті радио тыңдаушы, бір үлкен өтінішіміз бар. Нақты сұрақтарыңызды жолдасаңыздар, яғни Қанат мырза мен Света ханымға арнаған ақжарма тілектеріңізден бұрын бірінші бізге сұрақтарыңыз қымбатырақ болып тұр. Сондықтан осы өтінішімізге құлақ асуларыңызды сұраймын. Сонымен Димаш өнерін шын мәнінде феномен деп тапсаңыз, онда өзіңіздің сол сөзіңізді дәлелдейтін пікірлеріңізде біздің байланысымызға, жолдауларыңызға болады. Біздің студиямыздың телефон номері 75-72-75, Астана қаласы бойынша. WhatsApp желісіндегі аккаунтымыз 8700-755-3355. Сонымен қатар дәл қазір бізді Қазақ радиосының YouTube интернет желісі менен Facebook әлеуметтік желісі арқылы тікелей эфирден көре аласыздар. Сонымен біз эфирді бастаймыз. Қош келдіңіздер, Қанат мырза, Света ханым. Айнұр, саламатсыз ба? Біріншіден шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Осы сәтті пайдалана отырып, Света екеуміз мына бізді тыңдап отырған көптеген тыңдарман жұртшылықпен, барлық Қазақ радиосын сүйіп тыңдайтын ағайынмен қайырлы кеш деп амандасқымыз келеді. Бүкіл отбасыларға, барлық шаңырақтарға тек қана жақсылық келсін деп тілегімізбен осы кешімізді бастауға рұқсат сұрағымыз келеді. Рахмет, келгендеріңізге рахмет. Жалпы қазақта 14-ші наурызда бізде көрісу басталады, иә? Сол көрісуіміз наурызымыздың басы болады. Одан кейін наурызымыз басталады. Наурызды біз әдетте қазақтар бір ай тойлаймыз. Демек, жылдың басын тоқшылықпен бастағымыз келеді деген сияқты. Сондықтан сіздерге де наурыз мерекесі құтты болсын. Әлі аяқталған жоқ бір айымыз. Және сіздерге байқағанымыз, биыл наурыз мерекесі сіздің отбасы үшін, Қазақстан халқы үшін өте бір ерекше болды. Өйткені барлығымыз қасында болмасақ та жан жүрегімізбенен сонау Кремльге барып наурыз өткізгендей әсерде қалдық. Әрине. Осы Димаштың соңғы жаңалықтарының бірі ғой, жаңа жаңалықтарының бірі осы Кремль сахнасындағы өткен жалпы концерт туралы айтсаңыздар, осы концерт өздеріңіздің ойлаған деңгейлеріңізде өтті ма? Рахмет. Мына шындығында да біздің қазақ қашанда жақсылықты, қуанышты жанына жалау тұтып, сөзінде жақсы сөз жарым ырыс деп жақсылыққа жақын болғанды қалайды ғой. Осыдан бір 5-6 ай бұрын көлемінде нақты Москва қаласында концерт өткізу жөнінде Ресей тарапындағы ұйымдастырушылар арыс компаниясы концерт жасауға қалай қарайсыздар деп ұсыныс жасаған кезде, сол енді бірнеше уақыт мерзімдерін берген болатынды бізге. Біз енді көктем айында болатын болса, онда біздің наурыз жыл басы бір жақсылықтан басталсын, өнерде де, сосын енді біздің сол жердегі қандастарымыз бар, тағы да басқа көптеген біздің елдегі халықтың да бір көңіл серпілтетіндей болса деген ойменен 22 наурызға туралауларын сұраған болатынбыз. Яғни сөйтіп Кремль сарайын 22 наурызға туралап алып, сол уақытқа енді концерттік жоспарды құрып, жұмысқа кірісіп те кеттік. Екі жақты жасалған бірлесіп өткізген шара өзінің діттеген мақсатына жетті ғой деген ойдамыз. Идеологиялық бағытта, мына халық пен халықтың арасындағы, мемлекет пен мемлекет арасындағы жақсы жібек желіде жаратылған концерт, кәдімгі елдегі өтетін концерттен бөлек дейсіз ғой. Достық қарым-қатынас. Бұл жерде енді
ел мен елдің арасындағы қарым-қатынас, ұлт пен ұлттың арасындағы қарым-қатынас, мәдениет пен мәдениеттің арасындағы қарым-қатынас, яғни біздің мәдениетімізді шамалы шекарасын кеңейтіп көптеген жастарымыз да, көптеген өнер ұжымдары жан-жаққа таратып жүр ғой. Солардың қатарында осы Димаштың да бір өнері осы наурыздың бастауында Мәскеу қаласында бір жақсы көрініс тапса екен деген ойда болатынбыз. Сол ойымыз жақсылап жүзеге асқан секілді, соған қуаныштымыз. Жақсы, бізде жалпы қуанып отырдық. Мен концертті өз басым, сіз қанша өтінсеңіз де, интернеттегі әуесқой видеоларды қарамаңыздаршы деп өтінсеңіз де, біз барлығын шыдамадық, бәрібір қарадық. Және оны мен бір емес бірнеше күн қарадым, әрбір деталіне дейін не болды екен, қалай өтті екен деп. Бір жағынан бүкіл елдің намысы да бар ол жерде. Тек қана Димаш деген ол қазір Қазақстан деген атаумен бірдей болып қалды ғой біз үшін, өйткені ол брендке айналып бара жатыр да. Оған біз қуаныштымыз. Мен өзім жалпы концертті интернеттен жаңа видеолардан қарадым дедім ғой. Сол концертте байқағаным, блоктарға бөлген екенсіздер концертті. Яғни әрбір блокта өзінің сай әндері, және Димаш сол әрбір блокқа өзінің жаңағы комментарияларын алдын ала видео жолдаумен жасап отырды. Соның ішіндегі ең барлық блок өзінше әдемі. Бірақ мен ойлаймын, қазақтың халқы үшін особенно әсіресе, кесім сұраймын, әсіресе керемет әсер қалдырған ол қазақша күй тартқан, қазақтың ұлттық музыкасын насихаттаған жері өте қатты әсер берді. Вообще негізі Италия операсы сияқты қазақ әндерінде Димаштың осы несі, қалай айтсам екен, миссиясы. Мен өз ойымда негізгі миссиясы көбінесе, ең бірінші миссиясы қазақтың ұлттық классикасын әлемдік деңгейде, мына Италия операсын сияқты әрбір адамға азық бере алатындай деңгейде бір орындап, соны таспаға түсіріп, осы бүкіл халыққа, елге таратса деген үлкен ой бар, арман бар. Осы турасында сіздер ойланып көрдіңіздер ме продюсер ретінде? Рахмет мына ойыңызға, тілегіңізге. Енді біз сөзіміздің басында айттық қой, біздің елімізден шыққан өнерлі жастар көп. Бұрыннан келе жатқан көптеген өнер ұжымдары бар. Мысалы, қаншама оркестрлер бар, би топтары бар. Аспапта ойнайтын музыканттар бар. Солардың барлығының негізгі мақсаты қазақтың өнерінің шекарасын кеңейтіп, шетелдерде біздің қазақтың болмысын, мәдениетін таныту. Осы орайда көп деген жүздеген жастарымыз, азаматтарымыз жұмыс жасап жатыр. Жақсы жетістіктерге жетіп жатыр, елдің атын танытып жатыр. Солардың қатарында мына кейінгі толқын інілерінің, балаларының қатарында өсіп келе жатқан Димаштың да сол дүрмекке қосылып, үлкен бір бәйгеге атсалысқандығы біз үшін үлкен қуаныш. Әрине, әрбір ұлттың өкілі ең бірінші әлемдік музыкалық жауһардың ең жарқын тұстарын өзінің бойына сіңіре отырып, бірақ сол әлемдік музыкалық кеңістікке өзінің де ұлттық болмысын қоса білуге ұмтылуы тиіс. Басқа ұлттың мәдениетіне біз тек қана жұтылып кетпеуіміз керек, оның жақсы жақтарын ала отырып, өзіміздің де жарқын тұстарымызды көрсете отыру керек. Сондықтан енді тек қана Мәскеудегі емес, басқадағы мына Лондонда өткен концертте, тағы да мына Францияда өткен көптеген өнер мерекелерінде, Кореяда, сонымен қатар мына Қытайда өткен көптеген концерттік Димаштың жеке концертінде де, сосын ана жалпы көпшілікпен бірге шыққан концерттік жобаларында да сол ұлттық бағыттағы өнердің ұстарын айшықтауға тырысып отырады. Сондықтан бұл жағынан біз Димашты өте патриот ретінде көреміз. Өйткені бұлай болу заңды да, өйткені ол қазақтың ұлы ең бірінші, және оның мәдениетін бойға сіңіріп, оны әлемдік деңгейге өзінің мәдениеті арқылы жеткізу, ол бір оны басқа әншілердің, басқа әлемдік әншілердің ортасында беделін көтермесе түсірмейді деп ойлаймыз. Света ханым, сізде сөзге араласып отырсаңыз, жалпы концертте біз біраз адамдарды көрдік, зиялы қауымдарды көрдік. Өзіміздің ресейдегі Қазақстан елшісі Иманғали Тасмағамбетовті көрдік, сонымен қатар Дмитрий Медведевтің жары Светлана Владимировнаны да көрдік, сонымен қатар Қазақстанның біршама қоғам қайраткерлері болды. Жалпы Димаштың анасысыз ғой, сіз кішкене оның тілектеріне жақынсыз, оның кейбір ойларын да оқисыз ана ретінде. Димаш жалпы өзі кімді көргісі келді концерттен? Димаш кез келген концертінде ең алдымен өзінің отбасын көргісі келеді. Әрине, барлық жанкүйерлерін, Димаштың қазір көптеген мына өнерін қолдап, жақсы тілегін тілеп жүрген достары, сондай жанкүйерлері өте көп.
солардың барлығын көрсем дейді. Әрине, отбасының бірге туған бауырларының, ата-әжелерінің концертте болған Димаш өте қалайды. Осы Мәскеудегі Кремль сарайында осындай бір керемет мүмкіндік болды. Себебі Димаштың өнеріне жақсы тілегін арнап, тілеуін тілеп отырған ағайынның барлығы оның Қазақстанда емес, бүкіл шетелде өтетін концерттеріне баруға сондай тілекші, сондай құмар, бірақ жер алшақтығы, уақыттың жұмыстан жаңағы бірден шыға кетудің барлығы үлкен қиыншылық туғызады. Дегенмен мына көршілес мемлекетте, Ресейде, соның ішінде Мәскеу қаласында болғандығы, әрі наурыздың сәйкес келуі, балалардың барлығы 1.90-да аяқтап мектепте каникулда, жаңағы 5 күн демалысымыз бар. Шын мәнінде қуана-қуана жан жақтан әлемнің әр мемлекетінен келді ғой, бірақ дегенмен де Қазақстанның түпкір-түпкірінен біздің бірге жаңағы жүрген достарымыз, жақындарымыз, ағайын тума, тілеулес барлық қазақстандықтардың барғаны Димашқа үлкен бір күш-қуат берді деп ойлаймын. Жақсы. Кішкене ойымызды жалпы, Димаштың адам жүрегіндегі ізгілігін оятып, кейбір кісілердің тіпті соған деген іздеп келіп, көргісі келіп жататын, қазақ мәдениетімен танысқысы келіп жататынын да байқаймыз. Жалпы өздеріңізге мұхит асып бірнеше адам келген сияқты ғой. Келіп жатыр. Мен осы кезде ізін суытпай айта берейін. Күні кеше ғана Ақтөбеге Ирландия мемлекетінен сол Димаштың концерті өткеннен кейін бірден Мәскеуден жаңағы концерттен соң бірден Димаштың туған қаласын көремін, мектебін, оқыған колледжін, ұстаздарын көрейін. Ол қандай жер Қазақстан деген, Ақтөбе деген қандай қала деп Ирландиядан Димаштың бір фанаты ұшып келді. Ондай мысалдар өте көп. Демек, қазіргі таңда енді Қазақстанның туризм үшін үлкен жарнама, жақсы жарнама, үлкен жарнама болып тұр. Я бұл үшін рахмет айтамыз. Және қазір Димаштың тағы бір әнін тыңдап алайық, өйткені тыңдарманымыз тосып отыр деп ойлаймын. Димашты осы концерттен байқағаным, әрбір реакцияларын қарап отырсаң, кейбіреулер тіпті анализ де жасап жатады, талдау жасап жатады. Сөзді қай әні керемет дегенде, бәрі әні керемет, бірақ бізге қатты әсер еткені француздың SOS әні дейді. Осы әнді тыңдап алайық. Voici l'OSOS dans ta non adresse. J'ai mieux les sauter. J'ai même ton nom seulement de ma voix. J'aurais volé mon âne. Je meurs. Pourquoi
chéri, moi je pleure. Voici le SOS d'un terrain en détresse. J'ai mieux les paix sous terre. J'ai Сағатымыз кешкі 7:35 минут кеткенін көрсетіп тұр. Қазақ радиосының тікелей толқында армандастар бағдарламасы Астана студиясынан жалғасуда. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Димаш Құдайбергеннің ата-анасы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Қанат, Света, Айтбаевтар. Димаш, бүгінгі тақырыбымыз Димаш феномені қалай қалыптасты? Жалпы Димашқа қатысты, Димаштың шығармашылығына қатысты сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфирдің байланыс телефоны 75-72. Я Димаш феномені деген, ол әдетте қазір біз феномен деп жалпылама айтамыз, бірақ оны анықтау үшін оның бірнеше критериялар болу керек деп ойлаймын. Осыған байланысты ол критерияларды айту үшін алдымен біз оның балалық шағында қандай болды, Димаш музыканы қалай қабылдады, осы дүниелерге кішкене сараптама жасау, зерттеу арқылы ғана жетеміз деп ойлаймын, бірақ бұл алғы шартта. Сонымен Димаштың алдағы жалпы Димаш өзі жас кезінде қандай бала болды? Димаш өте жаңағы бір ізденімпаз сондай болды. Бірден білсем, көрсем, барсам деп құмартатын еді. Кішкене жыбырлақтау болды бала кезінде. Кәдімгі ойын баласы қандай болу керек, дәл сондай болды. Бірақ әрине Димаштың бос уақыты болмады. Музыка музыкаға қанша уақытын арнады? 5 жасынан бастап музыка мектебінде оқыды. Фортепиано, домбыра аспаптарында. Спортқа өте бейім болды. Футболды өте жақсы көреді. Әлі күнге дейін жүзумен айналысады, таэквондомен айналысты. Бірнеше рет аяқ қолдарын да сындырды. Сөйтіп жүріп кәдімгі ауылдың шаңына әбден ауна өскен қазақтың таза қарабаласы. Осы негізі ауылда өскендігі, оның бүкіл жаңағы біздің қазақы болмысты таза күйінде қабылдауының өзі, оның қазіргі феноменнің негізгі фундаменті деп айтуға болады. Енді феномен деп айтуға негізі... Сіз құлағыңыз бұл сөзге үйрене берсін, Қанат Мырза, қазірден бастап. Негізі біздің үйде баланы мақтағанды көп ұнатпайды. Ол дұрыс, ол дұрыс қасиет. Біз қазір Димашты сыртына мақтап отырмыз, бетіне мақтамаймыз әрине. Жалпы бала Димаштың есімінің Дінмұхаммед екенін білеміз. Осы есіммен атайсыздар ма өз үйде? Енді еркелетіп Димаш деп атайды ғой. Көбінесе Димаш деп атаймыз әрине. Ресми тұрғыда кейбір шараларда Дінмұхаммед деп хабарлап жатады. Бірақ енді әрине біздің санамызға ол әбден Димаш болып қалыптасқан, солай сіңіскен. Көпшілік тыңдарман жұртшылық та солай қабылдайды. Бірақ енді кезінде Дінмұхаммед деп атау берілген кезде, мына балалар асыр салып ойнап жүрген кезде бір ұлы тұлғаға, пайғамбарымызға бір басқаша сөз келіп қалмасын, сондықтан бір сәл өзгертіңкіреп айтайық, Димаш болсын деп үлкендердің ұйғарымы. Қазақтарда бар ғой, бір үлкен есім қойса ауыр болмасын деп қасынша қосымша атап жүретін. Сондықтан Димаш деп аталып кетті. Жақсы, Димаш, жалпы қазақтың әрбір баласы міндетті түрде домбыра ойнайды. Бізде қазақтың үйінде домбыра тұрады деп өзі сюжеттерінде, жаңа сұхбаттарында айтып жүреді. Осыған қарағанда жаңа жалпы кәсіби мамандығы оның негізі академиялық музыка саласы ғой. Соған қарамастан ұлттық музыкаға деген махаббаты ерекше. Ол жаңағы негізі осы бір әдем үрдіс болу керек деп ойлаймын. Бұрын қазіргі мектеп бағдарламасында жоқ шығар. Кейбір мектептер эксперимент ретінде ғана пайдаланады. Бұрын мысалға Абдулхамид Райымбергеновтың мұрагер деген бағдарламасы, елімай деген сабақтары болды. Сонда жаппай балаға домбыра тартуды үйрететін қазақ мектептерінде. Димаш дәл сол эксперименттік класстарға тап келді.
Сондықтан ол фортепианода 5 жасынан бастап оқыды, бірақ кәдімгі білім алып жүрген өзінің Ақтөбе қаласындағы мектеп-гимназиясында мектептен бастап домбыра сабағын үйренді. Соны кейін колледжге барған кезде қосымша мамандық есебінде тағы тереңдетіп оқыды. Сондықтан бұл өте жақсы үрдіс, әлі де кеш емес, қазақ мектептеріне осы дүние өте қажет. Себеп қазақтың әр баласы домбыраның үнін қазір хабарласқан тыңдаушы желіде күтіп тұрған екен, қабылдайық. Амансыз ба? Сәлеметсіздер ме? Амансыз ба? Сәлеметсіз ба? Кеш жарық. Олар қыздық. Димаш нағашы кім екен, ұруы кім екен, соны білейік. Қарғыздықтар. Жақсы, рахмет. Жалпы енді эфирде өтіп ру қуалап, тағы да басқа қалып отырмайық. Жалпы енді қазақтың баласы. Қазақтың баласы құдандалы жекжат болатын болып жатсақ, сол кезде кездесіп, қыз алысып қыз беретін болсақ, сол кезде айтармыз, жалпы қазақтың баласы деп айта берейік. Дұрыс айтасыз, Димаштың ән салу техникасы ешкімге ұқсамайды. Бұл өз алдына зерттелетін мәселе. Тағы да бір осыған жауап іздеу үшін біз Димаштың ұстазына хабарласып көрсек. Қалай болады екен, қазір біз әңгімемізді жалғастыра тұрайық. Біздің операторларымыз ол кісіге хабарласып, Марат Әйтімов деген мырза Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ұлы ұстаз деп атай аламыз, өйткені бұл кісінің алдынан талай шәкірт шыққан, оның ішінде бір Димаштың өзі бүкіл қазақ даласын әлемге мәшһүрлеп отырғанынан хабардармыз барлығымыз. Енді ары қарай біздің операторларымыз телефонға қосқанға дейін тағы бірнеше сұрақтарды айтсақ, жалпы Димаштың арманы қандай еді жас кезінде? Димаш енді өте арманшыл бала ғой, әлі сол арманның жетегінде келе жатыр. Димаш әнші болсам деп армандады. Бала кезінде Джеки Чанды өте қатты жақсы көретін. Телевизордың алдына тұрып алып, Джеки Чан қатысқан фильмдердің барлығын көріп, өскенде осындай спортсмен болам деп армандайтын. Әрине, соның барлығы кез келген балаға армандаған өте қажет. Баланың ой өрісінің алдыға, болашаққа ұмтылуына үлкен бір жаңағы ықпал ететін дүние екен арман деген. Әрине. Сондықтан Димашты сөйтіп армандады, енді келе жатыр. Бала кезінен бастап сол үлкен әлемдік сахналарда мен қазақтың ән жырқайтын әнші боламын деп айтатынды. Сондай болсан деп. Әлі күнге дейін сол арманына қол созудан таңған емес. Енді әлі жас қой, адамды алға жетелейтін арман шындығында да. Жақсылап армандай біліп, әдемі мақсат қоя білген дұрыс қой. Жақсы сөз жарымыз дейді, сөйтіп жақсы сөз айтайық деп. Арманның бір белесіне жетіп, одан келесі белесін армандап. Жалпы кешірім сұраймын, сөздеріңізді бөлейін. Бізде Марат ағамыз телефонға қосылып отыр екен. Армысыз, сәлематсыз ба Марат аға? Кеш жарық, құрметті жүргізуші қарындастар. Қанат Света, сәлем сіздерге. Марат аға, өзіңізге де Астанадан жалынды сәлем. Бүгін біз Димаштың творчествосын, Димаштың шығармашылығын, Димаш феноменін әңгіме етіп отырмыз. Оған сізді қоспай кету мүмкін емес деп ойлаймын. Сондықтан біз сізге бір-екі қысқаша сұрағымыз бар, және сізден сол қысқаша сұраққа қысқаша жауап, нақты жауап қайырғаныңызды өтінеміз. Әрине. Димаштың ән салу техникасы сан алуан, яғни оның бір әннің өзінен академиялық вокал, эстрадалық ғашық вокал, микс, субтон, фальцет мәнерлерін міндетті түрде естейсіз. Бір әннің ішінде осы мәнердің бір әннің бойына түгел қолдануды Димаш өзі ойлап тапты ма, әлде оған сіздің де бір ақыл кеңестеріңіз, бір идеяларыңыз болды ма? Жалпы жаңа алдында Қанат пен Света айтып өткенде, Димаш біздің Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің ән салу бөлімінде 4 жыл оқыған кезде бізде таза академиялық вокал бағытында білім алды. Бірақ енді соның арасында өзіңіз айтып отырған субтон, фальцет дейміз, соның бәрін қосып үнемі маған көрсетіп, былай қылып айтсам қайтеді, олай қылып айтсам қайтеді деп сөйтіп үнемі кеңес сұрап отырамын. Жаңа эксперименттер жасағанды жақсы көреді деп айтады. Иә, міндетті түрде. Енді болашақта енді өзіңіз ойладық қой. Жалпы өзі ол оқыған кезде біз сол жаңағы айтып өткен академиялық бағытта оқығанмен болашақта осындай бір тәжірибе жүзіндегі бір жаңаша бір бағыт ұстансақ деген сол оқып жүрген кезінде ақ белгілі болған болатын. Жақсы. Кәсіби музыка сыншыларының өзі жалпы Димаштың дауыс ерекшелігін таңғалып жатыр ғой. Әлі күнге дейін оны баритон ба, тенор ма, лирикалық тенор ма, альт па, әлде драмалық тенор ма, контральт па, әлі күнге дейін нақты ешкім айта алмай жатыр шындығында. Сіз жалпы Димаштың вокалдық мүмкіншілігін жақсы білетін ұстаз ретінде, яғни онымен тікелей жұмыс істеген ұстаз ретінде қандай дауысқа жатқызар едіңіз? Жалпы вокал тарихында өзі
мына біздегідей қазіргі уақыттағыдай лирикалық сопрано немесе лирикалық тенор деп бір ғана бір дауыс тембрімен байланып қалған әншілер емес, өзі вокал тарихында бірнеше дауыстағы опералық партияларда айтқан әншілер болған. Олардың ішінде аты әлемге мәшһүр Мария Каллас деген сияқты, ол дауысы лирикалық колоратуралық сопрано болғанмен мецо сопраноның да партияларын орындаған. Сондықтан да бұл енді осындай бір сондай бір нәрсенің түбіне жетпей қоймайтын бір мінезі бар Димаштың. Сондай бір өзінің ізденімпаздығының арқасында осындай елде жоқ бір үрдіс тапты дейсіз ғой. Иә, осындай деңгейге жетті деп міне бұл бүгінгі әңгімеміздің тағы бір ашық дәлелі. Біз Димаш феномені деп отырғанда, феномен деген сөз ол өзіне дейінгі болмаған құбылыстарды айту, өзіне дейінгі болмаған деңгейге жету. Осы тұрғыдан келгенде тағы да бір мүмкіншілігіміз бар айтуға. Сізге рахмет, Марат аға, уақытыңызды бөліп Қазақ радиосының тыңдармандарына өз ойыңызды жеткізгеніңізге. Алдағы уақытта сізбен әлі талай тілдесеміз. Көп рахмет. Рахмет. Рахмет, бәке. Димаш әлем бойынша бір мақсатта жұмыс істей алатын жанкүйер жинаған мега жұлдыз деп айта аламыз. Димаш қазақстандық фанаттардың өзі Димаштың бір қауым ел екен. Сондай-ақ олардан Димаштың өнерін тыңдап қана қоймай, оның денсаулығына, медиа имиджіне қатты алаңдайтындарын байқадық. Осы жолда тіпті байқадық. Қымбаттыларым деп атағанның өзі Димаштың өз жанкүйерлерін, бұл өте үлкен дүниені білдіреді. Енді біздің Ғалия, біздің тыңдармандарға Димаштың сұрақ жолдап жатқан тыңдармандарға уақыт берейік, Ғалияға. Димаштың шығармашылығына қатысты келгенде тыңдаушылардан жалпы сұрақ өте көп. Қазір келіп түсіп жатқан сұрақтар баршылық. Барлық тыңдаушылар белсенділік танытып жатыр. Дегенмен де енді бір үлкен алғысымызды білдіре отырып, бүгінгі тақырыпқа сай деген сұрақтарды ғана іріктеп алып отырмыз, өйткені уақытымыз шектеулі. Солардың бірі, енді Димаш өз елімізде қашан болады? Осы сұрақтың міне қазір 10 шақтысы келді. Сосын Қазақстан қалаларын аралап жеке өзінің концертін бере ме деген, бәрі де Димашты көргісі келеді. Димашқа рахмет. Мына енді жазда 29 маусым күні біздің елордамыздың туған күнінің қарсаңында үлкен концертті жоспарлап отырмыз. Бұл енді концерттің ауқымы да форматы да өте кең. Осы орайда үлкен алғыс айта кетуіміз керек. Қазақстан теле радио корпорациясы үлкен қолдау көрсетіп, Ерлан Тынымбайұлы кәдімгідей өзі істің тізгінін қолға алып, бізге осы концерттің өтуіне үлкен қолдау жасап жатыр. Сондықтан енді телевизиялық тұрғыда да, мына концертке келетін тікелей байланыста да концерттің форматы халықтың көңілінен шығатын шығар деген үміттеміз. Өйткені осы орайда бірнеше ондаған адамдар жұмыс атқарды. Толық 100% жанды дауыста береді ғой концертті. Концерт әрине жанды дауыста болады, оркестрдің сүйемелімен жаңағыдай халықпен тікелей байланыста, тікелей контактте өтеді. Енді Қазақстанның әртүрлі қалаларында тап қазір жоспарда болмағанмен, сонда енді болуы да мүмкін. Өйткені бұл концерт өткеннен кейін бір халықаралық деңгейде қалыптасқан бір форматқа сәйкес өту керек. Оның техникалық негіздері бар. Сосын жаңағыдай оркестрдің әртүрлі жан жақтан, түрлі елдерден келетін уақыт мүмкіндіктерін ескере отырып, алдын ала жоспарлап қана жүзеге асыруға болады. Енді Димаштың концерт жүрген кезде техникалық қызметкерлері бар, қасында сүйемелдейтін адамдар бар, биші топтары бар, бір 80-100 адам жүреді. Оның барлығының басын біріктіріп, жаңағыдай техникалық логистикасы бар, транспорттық әртүрлі дыбыс жарықтандыру аппараттары бар. Соның барлық мүмкіндіктері әр жерде бола қоймауы мүмкін. Соған сәйкестендіріп, енді біздің халықаралық деңгейде көптеген ұйымдардың алдында алған міндеттемеміз бар. Бір белгілі деңгейді ұстануымыз керек деген. Соған сәйкес концерттерді өткізуге тырысып жатамыз. Қазақстанның көптеген қалаларында әрине баруға ойларымыз бар. Соның барлығы да енді жүзеге асатын күндер жақын болғай деп тілейміз. Тамаша. Тағы бір сұрақ. Ата-анасы ретінде сіздер қаншалықты Димаштың талантын тани білдіңіздер? Қытайдағы байқауға қатысу Димаштың өз ойы болды ма дейді? Димаш жалпы кішкентайынан бастап, жаңағы Марат аға айтпақшы, бір үлкен шыңдарды бағындыруға ұмтылатын амбициясы, жаңағыдай алғырттығы, сондай албырттығы барлығы аралас жүретін бала.
сосын қиындықтан көп қорықпайды. Сосын мына ең бірінші жасқанат республикалық конкурсына қатысуға 16 жасында тапсырыс беріп, біздің жаңағы араласуымыз сіз өзі берген ғой. Тапсырысты салып жіберді. Сіздер бейхабарсыздар. Біз одан бейхабармыз. Өйткені сен әлі пісіп жетілген жоқсың деп айтқанымыз құлағында қалған болу керек. 16 жасында бірақ оған жауап келіпті, сен әлі жассың. Пісіңкіреп ал деп. Сомалы шамданып қарап қалып, әбден дайындалып, 17 жасында қайтадан тапсырыс берді. Бірақ ол кезде қабылданды, 17 жасында. Сөйтіп 2012 жылы жасқанатқа қатысып, сол кезде қатысу үшін 4-5 ай көлемінде әбден дайындалып, ізденіп, барынша сонда айтқан, мен осы жерде бір жақсы жетістікке жетсем, тағы да болашаққа жол ашылатын болса, керемет болар еді деп. Сөйтіп қанаттанып барды, шындығында Төлеген Мұхамеджанов секілді ағасы, мына Нұржамал Үсенбаева, сонымен қатар көптеген енді сол әділ қазылар алқасында отырған апағалары жақсы тілектерін айтып, бас жүлде алып, баланың жолы ашылды 2012 жылы. Мына Қазақстан халқы қолдамады деген сөз өте бекер нәрсе. Сондықтан енді үлкен азаматтарынан бата алғаннан кейін содан жақсы жеңісті жолдар ашылып, Украинаға шақыру алды. Сол кезде 2012 жылы Қырымда өткен Восточный базар деп аталатын үлкен 26 мемлекеттің азаматтары қатысқан конкурсқа барып, онда да жеңімпаз атанды. Бір конкурс, екінші конкурсқа жол ашады. Одан кейін Қырғызстанда Мейкен Азия дейтін, сол кезде біздің Азия дауысына ұқсас конкурс болып, сонда шақыру алды. Онда да барып, сол 28 мемлекеттің адамдары онда да қатысты, онда да бас жүлде алды. Одан кейін бір конкурс екіншіден жол ашады деп отырмын ғой. Одан кейін Славян базарына қатысуға жолдама алып, мына Қарлығаш дейтін апайы осы Қазақстанның атынан өнер көрсетуге сен лайықтысың деп, сол жақтан келген Светлана Абдеева дейтін іріктеу саласының дирекциясының басшысы осы Шабытта өтіп жатқан Шабыт атты үлкен фестивальде өтіп жатқанда Димаштың бір өнер көрсетуін көріп сол Славян базарына шақырды. Славян базарына қатысу үшін 6 ай бойына бүкіл интернет желісін ақтарып қарап отырып, осы 24 жыл бойына қанша адамдар қатысты, солардың бүкіл айтқан әндерінің барлығын саралап, репертуарларын қарап, қандай деңгейде өнер көрсетті, соның барлығын отырып алып анализ жасап, бірнеше дәптерлерді толтырып, конспектілер жасап, енді біраз еңбектенді, сонымен қатысып, сол мынадай бағытта дауыс көрсету керек екен, мынадай бағытта ән айту керек екен деп барып, содан бас жүлде алды. Енді яғни 5-6 рет халықаралық деңгейде жеңімпаз атанды. Содан кейін енді мына Қытайдағы конкурс телевизиялық бағытта кеткен, одан кейін мына Америкада өтетін конкурс, сол бірінен соң біріне есік ашып жатыр ғой. Сондықтан енді іздену. Енді мына бір керемет сұрақ маған да ұнап отыр. Біз Димашпен мақтанамыз дейді. Лара Фабианмен ән айтуы мүмкін бе? Дуэт. Ол бек әлем мойындаған әншіні мен қысқартып қана оқып отырмын. Сіздерге тілектері де бар бұл жерде. Негізі бірнеше композиторлар сондай әндер жаздық, жазайық деп едік деген ұсыныстары бар. Енді амандық болса алдын ала бәлем болады, түген болады деп айтқанда енді қазақ онша көп көрмейді. Ұсыныс бар ғой негізі. Жоспарда бар. Ондай дүниелер жүзеге асып қалып жатса, біз хабарлап айтамыз. Жақсы. Жақсы, қуаныштымыз. Бізде уақытымыз шектеулі деп бағана алып айтып жатырмыз. Әттең уақыт деген жүйрік ұстатпай жатыр бізге. Біз сіздермен біраз уақыт әңгімелесіп, Димаш әндерін тыңдаудан еш жалықпайды біздің тыңдармандар. Сонымен бүгін хабарымыз қорытындылауға тура келіп тұр. Димаш феномені дегенде нені айтамыз? Әрине, бірінші тыңдаған жанды мың бұраумен таңғалдыратын дауысын айтамыз. Димашқа дейін ер дауысының да және әйел диапазонының да екеуінің бір адамда топтасып келуі болған емес. Ол әзірге әлемде бір ақ әнші болып тұр, сондықтан да біз артық айтпадық деп ойлаймыз. Сондай қазақ Димаш феноменін ғылыми түрде анықтауына болашақтың ісі деп айттым. Осыған байланысты біз әлі де зерттейміз, әлі де ол туралы ақпараттар жинаймыз. Димаштың шығармашылығын Қазақ радиосы жіті қадағалап, халықпен таныстырып отырады, байланыстырып отырады. Үлкен рахмет Қазақ радиосына, барлық тыңдармандарыңызға, сіздерге. Рахмет шақырғандарыңызға, көңіл бөлгендеріңізге көптен көп рахмет. Енді тыңдармандарға, осыны тілеулес болып отырған барлық ағайындарға алғысымыз шексіз. Жақсы күндерде жолығайық. Рахмет сіздерге келгендеріңізге. Тағы да жақсы күндерде жолыға берейік. Димаштың «Дай дедау» әніменен
аяқтасақ, бұл қазақтың ең керемет, қазақты әлемге таныстырған ән. Рахмет үлкен. Әр шаңырақта Қазақ радиосы қосылып осына ғайын, амандықпен кездескенше. Рахмет.